Театр Хасылудың көз жасындай, мөлдер өнер деп Ғабит Мүсіреп айтқандай, сахна шынайы өмірді кейіпкерлер арқылы сөйлететін, кез келгеннің жанын тебірентетін, кешегі мен келешектің арасын жалғайтын киелі орын. 1961 жылдан бастап, 27 наурыз аталған салада тер төгіп жүрген жандардың кәсіби мерекесі ретінде тойланып келеді. Осыған орай бүгін Қадыр Мырзалин атындағы мәдениет және өнер орталығында өмірін өнер жолымен байланыстырған үздік қызметкерлер марапатталды. Театр, тарих, әдебиет, музыка, би және кинематографияның бар белгісін өн бойына жиған синтездік өнер. Бұл салада еңбек ететіндер де осал емес. Облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов театр өнерінің өркендеуіне елеулі үлес қосып жүрген жандарды кәсіби мерекемен құттықтады. Облыс орталығында орналасқан үлкен екі театрымыз бар. Бұдан бөлек драма, қуыршақ және балалар театрлар жұмыс істеп жатыр. Осы жақында ғана балалар театры ашылды. Оның барлығы біздің өнеріміздегі ақжай өнердің осы мәдениет және өнер қаласындағы ерекше орны бар театрында тарихының бағанағы бай екендігін және орны бөлек екенін көріп отырмыз. Сондықтан баршаңызға таусылмас көрерменнің қуанышымен тоқталмас бағанағы шапалақтарын тілеймін. Бұл күні өңіріміздің мәдени саласының жалпы театр өнерінің өрістеуіне елеулі үлес қосып жүрген жандар марапатталды. Оларға мәдениет министрлігі, облыс басшылығы мен жергілікті мәдениет басқармасы атынан алғыс хаттар, төсбелгілер табысталды. Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрының актері Айдар Жарылғапов бұл күні мәдениет саласының үздігі төсбелгісін иеленді. Ол тәуелсіздік жылдары іргесі қаланған өнер ордасына ең алғаш студент кезінде қадам басқан. Содан бері өнермен біте қайнасып, жемісті еңбек етіп келеді. Енді осы театрда тапжылмай еңбек етіп отқаныма биыл 20 жыл толады екен. Осы еңбегімді елеп, бүгін мынау мәдениет министрлігінің атынан марапатқа ие болып жатырмын. Енді алғысым шексіз. Театр өнері ең үлкен өнерлердің бірі деп есептеймін. Сонда қызмет жасап жатқаныма өзімді өте бақытты санаймын. Марапаттау шарасы облыстық филармония өнерпаздары әзірлеген концерттік бағдарламаға ұласты. Аяужан Кереева, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.